Құрметті Солтүстік Қазақстан облысының тұрғындары мен қонақтары, температураның төмендеуіне байланысты жолдарда көктайғақ үйінділері пайда болуы мүмкін. Барлық қозғалыс қатысушыларынан қырағылықты арттыруды, жылдамдықты төмендетуді және көлік құралдарының арасындағы қашықтықты арттыруды сұраймын. Өзіңізге және айналаңыздағы қауіп төндірмей межелеген жерге жетуге болады. Қиын учаскелерде 10-15 шақырым сағатына жылдамдықпен автомобиль корпусынан 3-4 ұзындығынан қашықтықты тосын сыйлардан жақсы сақтандыру бола алады. Қатты жүруден және қатты тежеуден аулақ болыңыздар. Екеуі де басқаруда кедергі келтіруі мүмкін. Жаяу жүргіншілерге мұз бен қар жамылғысы жағдайында көлік құралдарының тежелуі қиын екендігін еске саламыз. Белгіленбеген жерден жолды кесіп өту әрекеттері тәуекелдікке жоғарылатуы мүмкін. Жолда абай болыңыздар және жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтаңыздар.